Сәлем, достар, қалайсыздар? Отандық өнім апару деген шығыпты, Made in KZ. Соны телефондарымызға жүктеп алайық, Яндексті өшіріп тастайық, шетелдің бюджетіне, Ресейге ақша аудару тоқтатып. Міне, мен іздеп көрдім, апару KZ деп шығады екен. Осыны жазып, елімізге, бюджетіне ақша түсірейік, қазақтың баласына. Өзімізге болсын, не болса да, ақша өзімізде қалсын. Яндекс өшсін, өшірейік, достар. Қазақтың осындай жігіттеріне рахмет қазақша ашып бергеніне. Өзіміздің жігіттерді қолдайық, өзімізді өзіміз көмектесейік, қолдаңыздар. Сәлем, достар, қалайсыздар? Отандық өнім.